Солтүстік Қазақстандық және Ресейден келген 90-нан аса жас өнер иесі облыс орталығында ұйымдастырылған балалар киім үлгілерінің фестиваліне қатысты. Сән сахнасының жұлдыздары аталған шара барысында балғындар түрлі түсті костюм көйлектерін жұртшылық назарына ұсынып, оны әдемі биімен әрледі. Тілшіміз жалғастырады. Сән сахнасының жұлдыздары фестивалінің шымылдығын теріскелік Томирис сән театры ашты. Арулар талғампаз көрерменге қазақтың ұлттық нақыштағы киім үлгілерін ұсынды. Ал бұл Ресейдің Белокуриха қаласының колорит ұжымы. Сән қойылымына меймандар ерекше дайындықпен келіпті. Қатысушылар әр киімнің пішіні мен ою өрнегіне аса мән берген. Екатерина Ковальская ою салуды анасынан үйреніпті. Бүгінгі сайысқа дайындаған киімін түрік елдерінің ою өрнектерімен әрлеген. Бас киімінің жасалу үлгісінің де өз мән мағынасы бар. Получается, это как рога оленя. Бас киіміміз еліктің мүйізіне ұқсатылып істелген. Киім түсімен тігу техникасын жетекшімізбен бірге таңдадық. Жалпы біздің ұжымда 20 адам бар. Бұл ұйымға 2 жыл бұрын келген едім. Бүгінгі күні нәтижелеріміз жаман емес. Мысалы, бір жұма бұрын қаламызда өткен халықаралық сән қойылымында 2-ші орынға ие болдық. Шараны өткізудің басты мақсаты балалар мен жасөспірімдер арасында рухани эстетикалық мәдениетті дамыту мен қалыптастыруға жағдай жасау. Сондықтан бұл сайыс қатысушыларына қойылған талап сәнді киім үлгісін дайындап қана қоймай, оны хореографиямен толықтыру. Барлығы шараға Ресей мен Қазақстаннан балалардың үлгілі қолөнер ұжымдарынан 90 қатысушы бақтары мен баптарын сынады. Сегодня у нас проводится второй международный фестиваль детский театр. Бүгін қаламызда балалар сән театрларының екінші халықаралық фестивалі өткізіліп отыр. Сайыс бағдарламасы екі аталымнан тұрады. Олар этнофольклор және модная фантазия. Сонымен қатар алғашқы күні қатысушыларға шеберлік сағаттары ұйымдастырылды. Сондай-ақ қатысушыларға қала музейлеріне саяхат пен Нептун аквапаркіне демалысты әзірледік. Сайыс нәтижесі бойынша үздік сән театрының ұжымдары грамоталар, бағалы сыйлықтарға ие болады. Мөлдір Мақышева, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.